Сонымен қатар елбасы атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасын қабылдады. Мемлекет басшысы елімізде соңғы жылдар орта және шағын бизнесті қолдауға бағытталған көптеген шаралар қолға алынғанын атап өтті. Ал Тимур Құлыбаев президентке ұлттық кәсіпкерлер палатасының атқарған жұмысы жөнінде есеп берді. Өз ісін бастаймын деген азаматтарды оқыту үшін биыл үкімет тарапынан 27 миллиард теңге бөлінген жеткізді. Оның 11 миллиард теңгесі шағын қаржы ұйымдары арқылы бөлінсе, қалғаны Қазагро есебінен ауылдық жерлерге беріледі. Бұл қаражатқа 30 мың адамды оқыту жоспарланып отыр. Оның 20%-ға жуығы тиісті білім алған соң өз бизнесін ашады. Сондай-ақ Тимур Құлыбаев барлық өңірлерді аралап, әкімдермен кездесу барысында жер мәселесі, мемлекеттік сатып алу, сәулет құрылысына рұқсат беру жайы қаралғанын айтты. Мы же в последнее время много важных решений приняли по поддержке малого и среднего бизнеса. И со стороны правоохранительных органов, местных, микрокредитования, обучения людей бизнесу. Вы знаете, что в прошлом году мы... Біз былтыр бастау бағдарламасын іске асырдық. Алныла іріктеуден өткен азаматтарға 30 күн ішінде бизнес жүргізудің қырсырын үйретеміз. Ол үшін әкімдіктермен бірлесіп, шағын қаржы ұйымдарын құрдық. Үкімет бұл бастаманы қолдады. Ағымдағы жылы 1 миллиард 200 миллион теңге бөліп отырмыз. Біз 80 ауданда 15 мың адамды оқытамыз. Даярлықтан өткізу мәселесі өте маңызды. Себебі адамдар өз бизнесін қалай бастау керектігін біле бермейді.